Саламатстарымы құрметті көрімендер 480 тозын, сып, тозын сынып алгебрата мұна баспасы. Егер тангенс альфа тең еқі болса, берілген өрнектердің мәндерін тауы көріп. Сөмін тауы көрек біріншісі. 3 синус синус альфа минус 5 койсіңс альфа бөлінген 4 синус альфа қосылған косинус альфа және теңдіктің алымында бөлімінде мүшелеп косинус альфаға бөлейін сонда бізде алымында 3 синус альфа бөлінген косинус альфа болады минус 5 косинус альфа бөлінген косинус альфа. Бөлімде 4 синус альфа бөлінген косинус альфа болады және минус плюс екен плюс косинус альфа бөлінген косинус альфа тең болады синус альфа бөлінген косинус альфа бізде тангенсті береді демек үш тангенс альфа минус бес косинус альфаны косинус альфаға бөлсек бір болады мұнда демек 4 көбейтілген синус альфа бөлінген косинус альфа ол тангенс альфа болады қосылған косинус альфаны косинус альфаға бөлсек бір болады енді бізде тангенс альфаның мәні берілген ек екіге тең 2-ні апарып тангенс альфаны орнына қояйық сонда бізде 3 көбейту 2 минус 5 мұнда 4 көбейту 2 плюс 1 6 6 дан 5 саз айтсақ 1 мұнда 4-2 8 1-ді осақ 9 демек бірінші септің жауабы 9-дан 1 болды Екінші есеп, екі синус квадрат альфа минус синус альфа көбейтілген косинус альфа бөлінген үш синус квадрат альфа, плюс екі косинус квадрат альфа Мүшеліп, бөлшектің алымда бөлімінде косинус квадрат альфаға бөлейін сонда бізде екі синус квадрат альфа бөлінген косинус квадрат альфа болады және минус синус альфа көбейтілген косинус альфа бөлінген косинус квадрат альфа болады бөлшектің бөлімінде де үш көбейтілген синус квадрат альфа бөлінген косинус квадрат альфа және қосылған екі косинус квадрат альфа бөлінген косинус квадрат альфа бөлшектің алымында екі синусты косинусқа бөлсек тангенс және квадрат болғандықтан екі көбейтілген тангенс квадрат альфа болады және минус мында косинус альфа мен косинус квадрат альфаның бір дәрежесі қысқарады синус альфа бөлінген косинус альфа, ол тангенс альфаны береді мұнда да үш тангенс квадрат альфа болады және қосу косинус квадрат альфаны косинус квадрат альфаға бөлсек екі болады енді тангенстің мәнін орын орнына қояйық екі көбейтілген мында квадрат болғандықтан екінің квадраты болады минус екі бөлінген үш көбейтілген екінің квадраты плюс екі сонда бізде екі 8 сегіз сегізден ні азайтсақ 6 қалады мұнда 2 екім төрт төрт үшін 12, 12-ке екіні қоссақ 14. және және екіге қысқартып берек, жеті 3. демек есептің жауабы жетіден 3 болады үшінші есеп синус куб альфа минус екі косинус куб альфа бөлінген екі синус куб альфа плюс косинус куб альфа енді бұл есепті біз косинус кубқа бөлейік сонда бізде синус куб альфа бөлінген косинус куб альфа минус екі косинус куб альфа бөлінген косинус куб альфа бөлшектің бөлімінде де косинус кубқа бөлеміз сонда синус куб альфа бөлінген косинус куб альфа плюс косинус куб альфа бөлінген косинус куб альфа сонымен ықшамдайық мұнда синус бөлінген косинус тангенсті береді Көп болғандықтан тангенс көп альфа болады минус мында екі болады косинус көпті косинус көпқа бөлсек бір шығады мұнда да екі тангенс көп альфа болады мұнда плюс бір болады сонымен екіні апарып қойсақ тангенстің орнына екінің үш дәрежесі минус екі мұнда екі көбейту екінің үш дәрежесі плюс бір екінің үш дәрежесі екіні өз өзіне үш рет көбейтсек сегіз сегіз азайту екі мұнда сегіз екі он алты қосу бір сонда он жетіден сегізден екіні азайтсақ алты бұл бізде үшінші есептің жауабы сонымен төртінші есеп синус альфа плюс үш косинус альфа бөлінген жақша ішінде синус альфа минус косинус альфа көбейтілген катангенс квадрат альфа сонымен тең және біз бөлшектің алымында бөлімінде косинус альфаға бөліп жіберейік сонда бізде синус альфа бөлінген косинус альфа болады плюс 3 косинус альфа бөлінген синус альфа болады мына дұрыстап жазайын Sonra bölüşek. Sinus alfa bölüngen kosinus alfa. Plus 3 kosinus alfa bölüngen kosinus alfa. Bunda da demek sinus alfa bölüngen kosinus alfa. Minus kosinus alfa bölüngen kosinus alfa. және катангенс квадрат альфаны бөлік көбейтіп жазайын бірден катангенс квадрат альфа тең болады синус альфа бөлінген косинус альфа тангенс альфаны береді мұнда қосу үш болады косинус альфаны косинус альфаға бөлсек бір қалады және бөлімде синус бөлінген косинус тангенс альфаны береді және минус бір мұнда қатангенс квадрат альфадан бірдің орнына мен тангенс квадрат альфаны қоя аламын бізде оқылықта формулада тангенс альфа көбейту қатангенс альфа тең бір осы жерден мен қатангенс альфаны не тангенс альфаны өрнектейтін болсам тангенс альфа бізде тең болады бір бөлінген қатангенс альфа болады енді квадрат болғандықтан мынаның квадраты болса мынаның квадраты болса айырмашылығы жоқ орнына квадратты қоямыз сонымен көбейтілген тангенс квадрат альфа болады енді орын орнына қояйық екіні қоямын екі қосу үш болады мұнда екі азайту бір және көбейтілген екінің екі дәрежесі мұнда бес болады мұнда бір көбейту екінің екі дәрежесі ол төрт сонда бізде есептің жауабы жиырма болады сонымен тангенс альфа екіге тең болғанда берілген өрнектің мәндерін таптық тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар